На пару. Anvar, zo'r rahmat konsert Bigshot. Men seni yarataman. Men sizni eringni bilan yarataman. Женечка, я даже не знал, что ты знаешь татарский. Жень, спасибо большое. Rahmetlimin sening ankayingga, sing'a umr bo'lak etganiga, sing'a yashov berib, meni hislaytib, turmushimdan urgan berganiga, mening uchun tug'an matorim sen, yozmishimda mening baxitimda, umrim bo'yi seni yashatasaydi, sevgini ko'ngil taxitimda. Mening uchun tug'an matorim sen, yozmishimda mening baxitimda, umrim bo'yi seni yashatasaydi, sevgini ko'ngil taxitimda. Давай хазар определимся. Костя Жерданца. Перед Котигаль туғанекка, наверное, да? Привет, да. Перед... Туғаннардансың. Да. Подожди, Диана, Что надо? перекрась, пожалуйста, губы. Сейчас я куда? Где? Я же тебе вначале сказал уже. Да, что сейчас? Это получается Туганардан, это... В каком месте ты? 3. 2. Бля, начало. Второй блок, да? Месяцten самого? А, yok, yok. Да, ну,
Второе отделение мы? После НК. Все, После все, НК туганнарын поем. Туганнардан соң ты его приглашаешь. Про маму я спел, Ага. настроение көтерем да туганнарын бля. Ага. И его объявляешь. Не забудь только. Слишком все задал. Казан, иди сюда. Ирина, пап, иди обними папу, поцелуй прям даже. Давай, давай. Зря. Давно не видели, да? Не надо обнимать. Маму не топтым. Она ведь маму не топтышь. Че, Ирина, все пошли, да? Бабушка, давай, так. Ирина, бабушка, Где микрофон? Давай. Мина. Ирина, нет, Себастьян, Ирина, бабушка, желает удачи. Семить давно, кильды нужен. Костюмlar, kostümler. Şey kostümleri de güzel. Şu ortaya sırtında 4, 5, 4. Hem 5. üstünde. Скажи что-нибудь, вот проверим. Раз, два, три. Тут я на Нургалиева, смотри. Раз, два, три. Оксана, что открывала? Просто столько поставили, воду шла сюда. Все, ладно. Вода еще открытая, в стакане Да. вода налить воды. Все. Что-то волноваться можно. Ладно. Так. Я ничего не получил. Берем. Вот, иди смотри. Раз, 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 раз. Всё, есть. Ага, kostümü bilen değil mi? Niye şimdi dostlarım böyle derse ben kim şakan mı? Давай. Su boyunda yalnız akış ayrılgan kanatları kanatlarını bayırao ayrılık azapları ayrılmaz kanatlarını ayrılmaz Башқұртстанның қолы, Татарстанның қалқасаған әртісі, Әмір Нұрғалиев. Ufaklıkta olmuşlar.
Biz bugün Kazan'dan geldik, Tataristan'dan. Әзірәк көрәсіміз келді. Анварның нешік яратқанын мұнда. Татарстанда, біздің жерімізде бүтін себіліп ятқан татар яшаған, башқұрт яшаған жерлерде Анвар біздің бик популяр. Ол біздің татар радиосында, дулқынларында, татар музыкаль каналында көріне. Біз өткере тұрған өтешінде зор фестивальдерде ең зор рөлдерін алып тұра. Мен ойлаймын, өзіміздің халқын сақлауда, өзіміздің тілін сақлауда біргіне кішінің қызмет түгел. Онда жетешек президентқа да, бізге де, енді жырлай тұрған біздің шынды талантлы кішілерінің олардың рөлері бек зор. Шын көңілден мына халыққа қызмет еткен ішің білен, өзінің сәлетің білен, өзінің яраттуың білен, шошынды ішлерің үшін біздің Барс Медиа компания группасынан рахмет хат. Бұған туған болғаш Абдулла Тукай турында китап. Дұрысын әйткенде, шынақта мен сізге барша азғада шексіз рахмәтлімін өзімнің Башқұртстан халқыма, абзыйларым бик көп. Нык зурладыңыз. Бір кісігіне өкінешлі, шушы исемлеріне, шушы концертларыны әнейін білән әтейін көрелмеді. Әмі ләкин, мен шанам, оларда көрелердір, оларда ишәтелердір. Қар бір менің ішлеген ішім ең бірінші әнейім әтейім үшін болды. Сіз де шулай ішләгіз, сіздің де ішіңізде де, дүниягызда да, тұрмышыңызда да барысы да оң болыр Алла берсін. Мен сізді яратам, hürmet eten, споем с тобой, может быть? Давай. Что споем, Кей? Не бойся, здесь мы же кайфуем же сегодня. Какой күшік болма? Теге, яна ауылда бір бала шықты да, исеме Әнуар. Мәйтен бір нәрсе жымысың, әнесін неде отыр, әнесе залда, ол менің қырдайымда, менің янда. Әнесе, я живламый, Мәйтен споешь, мы спою, Мәйтен, что будем спеть? Обстановка по кайфу. Это нәрсе бітті Әнуарның жыры болыр дейді. Мне, я об этом и хотел. Песню «Трам-там-там». Это пампара, с удовольствием, только что ты спел. Давай. Давай. Пошли? Пошли. Начали? Да. Ты начинаешь, я подпеваю. Песню «Трам-там-там»? Да. Да. Пошли? Да. Поехали. Да. Пойдет трам-там-там, ты начинай, я продолжу. Ты куплет, я припев, короче. Трам-там-там, трам-там-там, минеренды яратам. Трам-там-там, трам-там-там, минеренды яратам. Яратам, минеренды, хатам, паспортененды, уйнап-күліп өткәрәм, һәр яратам, яратам атайымды, яратам айсыйымды. Yetəkləyim ulardı, bir yalap usumdu. Обнимашки. Так, сняли на тектовку, мы не садик там.
иду на подготовку и в садик. А потом в школу, наверное. Короче, в школу не ходи. Әйтерсің анда директор школыға, Әнуар абай сені группу зовет дерсің, а? Мерекелер уже қорытайды. Сен енді мамаңа айт, пусть готовит тебе шьет платьишки, ладно? Все? Прямо сегодня же. Жеміш. Кайтык әле туган якка, керик әле үскән йортка. Хәтерләтеп бала чакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләре озын айтып, кайтык әле туган якка. Жемеш! Біз барымыз әрлеріз, бүтін менің бұл болмас қолқым, нұршы бір кегіне жемшіні сыя, бұл барысына да түзе, оңа берсе түзе шекпе. Бұлға біздің ешті түзгіше қой барасың, үйлені қуамыз, ең нәрсе айтасың келе, бұл дүнияда ең зор байлық, бұл должность та түгіл, слава да түгіл, ақша да түгіл. Ең зор байлық ол яхшы тәрбиеленген балалар. Мен міне бар қыз алдында да ұялмышы балаларым қойда жүрсе де бір көшеде бетін қызармай. Мен өзім бола алмадым, конечно, гастрольда олдым. Менің жемішім тәрбиеледі менің балаларымны. Сонда мен анарға бетті рахматымын. Балалардан да түгіл өзімді де тәрбиеледі. Башқұртстанның халық артисті Әнуар Нұрғалиев. Шундай сүзләр кирәк, сөйіп юаттырдай, сүнген күңелләрне назлап уяттырдай. Канат қойып инге, бирешмәскә ширгә, шундай җылы сүзләр ишетәсе килә. Шундай сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундай сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундай сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундай сүзләр кирәк, тәме бетми торган, шундай сүзләр кирәк, җаннан китми торган. Нигә шундай сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтик әле күбрәк. Шундай сүзләр кирәк, җаннан китми
Mesela ne yapıyorlar? Şafak içinde ne kadar büyük. Шикарнейший концерт, такая энергетика, много концертов, как бы я видел. Я сам концерты провожу, вот, то есть настолько энергетика, настолько он живой. То есть редкость, чем сравнить можно. Просто фантастика. То есть рекламы особо не было нигде. Полный зал битком. Такая энергетика и такой длинный концерт на одном дыхании идет. Вот я таких концертов еще ни разу не видел. Зато такие много были. Самый матур білесің, bir saat oldu şeyde konser, anlardan görülmüyor. Bir minut jırılıyım, bir saat jırılıyım, her an yılmayıp bitirirsin köterir.